ұрпақтары, авторы балабақша тәрбиешісі Жуандық Мағауия. Рөлдерді сомдаушылар ересектер мектеп алды даярлық тобы. Дала оның мекені, әлем кезген етегі, даналардың дарасы, ұлы тәңір баласы, кезіп жүрген уақытты бері-береге ұмытпата, қылып жүрген уақытты түн артынан тамада, келе жатыр алыстан, сәуегі бір шалада. Сіз қайдан келе жатырсыз, адам? Мен Кобе аралап жүрген саяхатшымын. Бізге қызықты әңгіме айтып беріңізші. Айтыңызшы. Ондай болса мені тыңдаңдар. Жаугершілік заманда, тарих атамында үш бала өмір сүріпті. Олар өз достарына мүлдем қысамапты. Айдын, жүр ойнар. Жастауыны жүрмейде асық бар. Жол достары, мен отанның күн жағдайында қара отыра алмаймын. Кетігенше бірге жауға аттанайық. Бірақ біз әлі күшке тайынды не істей аламыз? Ондашы балалар, үйімізге барып анамызға көмектесейік. Е, дұрыс айтасың, үйіміздің кішкене ғана отанымыз ғой. Кетігенше кеттік. Ата, отан деген не? Отан дегеніміз ол сендердің ата-аналарың, мына байтақ дала. Ата, біз сонда отанның баласымыз ба? Иә, балалар, сендер осы ұлы даланың ұрпақтарысыңдар. Қырандаршы, қолымыз қандай әдемі. Осындай елде тұратын біз бақыттымыз. Еліміздің тілегі. Тәуелсіз Қазақстанның балалары, еліміздің болашағы. Біз ұлы дала ұрпақтарымыз. Құлпынай мектеп алды даярлық тобының тәрбиеленушісі Шымкентбай Айсу. Авторы Несіпбек Айтұлы. Ана тілім жүрегісің анамның. Жүрек ана, мен өзіңнен жаралдым. Сағат сайын саулығыңды тілеймін. Сенсіз мынау керегіне ғаламның. Сенің әрбір тынысың мен күн кешем. Сен арқылы тіршіліктен тілдесем. Ел бетіне қалай түзу қараймын. Ана тілім, неге сені білмесем. Сенің арқаң дүниеден сұрыссам. Сенің арқаң жүзіп ішем тұнықтан. Туған анамды ұмытқаным емес пе? Туған тілім, егер сені ұмытсам, сенің арқан өз-өзімді түсінсем, ақыл ойым, айбатым сен, күшім сен, қойсын маған күннің нұры түспе. Ана тілім, арыңға да түсірсем, ақтатын тасқын өйдің тегін, өзің ғана сыйынатын киелім. Рызамын отқа жанып сен үшін, күлге айналып кетсін мейлі сүйегім. Ана тілім, дана тілім, бақ тілім, сенсіз ұзағы дүниеден таптығым. Мөлдір бейін сәндіге, ұлытау.
туған ел. Аққоян мектеп алды дайырлық тобының тәрбиеленушісі Рақым Үнжу. Баба.